Италияның солтүстігін мекендейтін халық автономия талап етіп отыр. Олар ел құрамында қалғанмен қаржылық дербестікке ие болуды көздейді. Осы мақсатқа жету үшін Ломбардия мен Венеция аймақтары референдум өткізуге дайын. Бұл өңірде өнеркәсіп айлақтар айтарлықтай дамыған, бірақ мол табысың бір бөлігі негізінен ауыл шаруашылығымен айналысатын оңтүстік аймақтарға тиесілі. Ал автономия дәрежесі орталық қазынаға бөлінетін қаражат мөлшерін қысқартуға және аумақты дамытуға мүмкіндік береді. Италияда түрлі тарихи себептермен Сицилия, Сардиния және солтүстіктегі шекаралас үш аймақ ерекше мәртебеге ие болған. Қаржы саласында үлкен дербестікке ие соңғы үш өңірдің басқаларға қарағанда тұрмысы тәуір. Венеция мен Ломбардия тұрғындары да осыны көксейді. Қос аймақтың президенттері Марони мен Дзая референдум өтетіні туралы мәлімдеді. Дауыс беру 22 қазанға белгіленіп отыр. Айта кету керек, бұл күнді таңдаудың өз мәні бар. Бұдан 151 жыл бұрын Венеция дәл осы күні Италияға қосылуды қолдап дауыс берген болатын. Алдағы дауыс беру нақты күшке ие болмағанмен, билік 15 миллиондай халықтың пікіріне құлақ асатыны анық. Референдум өтетін күн жарияланды. Оның саяси маңызын бәріміз жақсы түсініп отырмыз. Қазіргі конституцияда Италия аймақтарына дербестігін арттыруын талап ету құқығы белгіленген 116 бап бар. Бүгінге дейін оны ешкім қолданбаса да әлі де күшін жойған жоқ. Сондықтан конституциялық сот референдумның өтуіне қарсы емес. Мәселен, Венецияның толық тәуелсіздігі жөнінде сауалды дауысқа салуды рұқсат етпеген еді.